Тұмар ұлттық телевизиялық жобасы мәресіне жетті. Осымен екінші рет ұйымдастырылып отырған дүбірлі додада елдегі ақпарат саласының қызметкерлері 14 номинация бойынша бақтарын сынаған болатын. Сонымен тұлпары оза шауып, бас бәйгені қанжығасына байлаған жеңімпаздар кімдер? Оңғар Алпысбайұлын тыңдайық. Жыл бойы еткен еңбек төккен тер ақталды. Телевизия саласының майталмандары лайықты құрметке ие болды. Алдымен осы саланың ардагерлері, тележүргізушілер мен үздік журналистер қызыл кілеммен жүріп өтіп, марапатқа қошеметке ие болды. Одан соң Тұмар республикалық ұлттық телевизиялық бәйгесінің ең қызықты сәті басталды, яғни марапаттау. Бұл жерде Қазақстан республикасының президенті Нұрсұлтан Назарбаевтың құттықтау хатын Қазақстан республикасының мемлекеттік хатшысы Гүлшара Әбдіхалықова жиылғандарға оқып берді. 1958 жылдың көктемінде өмірге жолдама алған Қазақстан телевизиясы бүгінде көптеген телеарналардан тұратын, мыңдаған кәсіби мамандар еңбек ететін, үздік техникамен жабдықталып, жоғары технологияларға арқа сүйейтін ауқымды салаға айналып отыр. Соның ішінде 60 жылдан бері көрерменнің үздіксіз көзайымы болып келе жатқан Қазақ телевизиясының қара шаңырағы Қазақстан ұлттық телеарнасының алатын орны ерекше. Тұмар телевизиялық бәйгесінде 14 номинация бойынша үздік деп танылғандар марапатталды. Оның ішінде үздік Астана жайлы фильм, үздік деректі фильм, үздік телесериал, үздік ақпараттық бағдарламалар сияқты номинация бар. Қазақстан ұлттық телеарнасының эфирінен шығатын қарекет бағдарламасы үздік әлеуметтік жоба номинациясын жеңіп алды. Қарекет бағдарламасы әлеуметтің көкейінде жүрген түйткілді мәселелерді дөп тауып, көгілдір экран арқылы көпшілікке көрсетіп, және оларға өз көмектерін көрсетіп жатыр. Еңбектің ақталғаны деген осы. Одан соң үздік ойын-сауық жобасы бойынша Қазақстан ұлттық телеарнасының жобасы «Мен қазақпын» өзгелерден оқ бойы озып шықты. Ұлттық арнаның қызметкері Дана Нұржігіт, Дара жол бағдарламасының жүргізушісі, үздік теле жүргізушісі номинациясы бойынша жеңімпаз атанды. Тұмар республикалық ұлттық телевизиялық бәйгесі осымен екінші рет ұйымдастырылды, және болашақта бұл дәстүрлі түрде өтетіні белгілі. Сондықтан кез келген маманның алдағы уақытта үздік атануына мүмкіндігі бар. Оңғар Алпысбайұлы, Азамат Кәкенов, Қазақстан ұлттық телеарнасы.